Алтыннан қымбат өткен күн бағалайық уақытты, арайланып жеткен күн көрген адам бақытты. Арма ардақта ғайын, сіздерге көтерінкі көңілкі селауға сыққан Күліп оян бағдарламасы назарларыңызда. Студияда мен Мейрамбек Таубалдиев, біз бастаймыз. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз, қыз жасау деген не? Біз қыз жасауын дайындауда нені ескермей жүрміз? Толығырақ қолөнер шебері Ұлжан Сейілқызы баяндайды. Қазақтан шыққан өнер тапқыш, ол кім, ол не жасады? Толығырақ бүгінгі бағдарламада. Этно-фьюжн жанрындағы Хазар тобының шығармашылық жаңалықтары қызықтырса, бізбен бірге болыңыз. Ұлттық өнер біздің назарда. Арайлап атқан таң күнтізбенің жаңа парағын ашты. Бүгін сейсенбі, ақпанның 20-сы. Дәл осы күні әлеуметтік әділеттілік күні қарсалуда. Яғни Біріккен Ұлттар ұйымының шешімімен 2007 жылдан бері тойланады. Бұл күннің мәнісі сонда, яғни кедейлікті жою, сонымен қатар ер мен әйелдің теңдігін сақтау, жұмыспен қамтамасыз ету секілді мәселелерді халықаралық қауымдастық жүзеге асыруды көздейді. Ол ештеңе емес. Ал Америка Құрама Штатында дәл осы күні шиеден жасалған бәліш күнін тойлауда. Бұл мерекенің ерекшелігі сонда, кез келген Америка азаматы үйінде немесе кондитер дүкенінен шиеден жасалған бәлішті сатып алып, өзі ғана жеп қоймай, қасындағы достарын да тамақтандыруы тиіс. Міне, тәтті құмарлар үшін ең ерекше, ең керемет мереке екені даусыз. Алда қызықты бейнематериал бірге көрейік. Әлеуметтік желілер бүгінде адам өмірінде ереулі орынға ие. Бүгінгі сюжетіміз әлеуметтік желілер туралы қызықты да күтпеген фактілер және олардың адам өміріндегі орнын арналмақ. Әр 20 минут сайын Фейсбукте 1 миллион сілтеме таралады. Әр сағат сайын Фейсбукте 4,5 миллион адам қандай да бір іс-шараға шақыру алады. Әр минут сайын Фейсбукте 100 мың адам дос болып қабылданады. Барлық қолданушылардың 50% аптасына 1-5 сағат уақытын әлеуметтік желілерде сөйлесумен өткізеді. Әр секунд сайын 8 адам қандай да бір әлеуметтік желіге тіркеледі. Ал Google-дегі іздеу саны күніне 1 миллиардтан асады. Ең қызығы, адам саны жағынан Facebook Қытай, Үндістан елдерінен кейінгі әлемдегі 3-ші мемлекет. Орта есеппен алғанда әрбір қолданушы өз аккаунтына күніне 2 рет кіреді. Әлеуметтік желілердегі үлкен қарқынмен өсіп келе жатқан қолданушылар сегменті 55-65 жастағы әйелдер. Жыл сайын әлемде шамамен 100 адам әлеуметтік желіде қалдырған хат үшін өмірден озады. Америка Құрама Штаттарында қиылған некелердің 10%-дан астамы әлеуметтік желілердің арқасы. Ата-аналардың 69% әлеуметтік желіде өз балаларымен дос. Балалардың 80%-ында әлеуметтік желілерде өздерінің жеке аккаунты бар. 80% ата-ананың айтуынша, олар балаларының интернетте немен айналысатынын біледі. Алайда балалардың 31% әке-шешелерінің ештеңе білмейтініне сенімді. Жаңалықтар адамдарға басқа каналдар арқылы, әсіресе әлеуметтік желілер арқылы келетін болғандықтан, әлемдік 25 газеттің 24-інде тираж саны азайған. Танымал әлеуметтік желілердің көбісі қолданушының өшірген суреттерін сақтайтын анықталды. Facebook бар болғаны 1 жыл ішінде 200 миллион қолданушы жинаған, ал телеөндіріске 60 миллион көрермен жинауға 13 жыл уақыт кетті. Бүгінде 5 компанияның 4-і жұмысшыларды іздеу кезінде әлеуметтік желілердің көмегі не жүгінет. Қымбатты көрермен, Күліп оян бағдарламасына ары қарай жалғастырамыз. Көп замай үйде үлкен тойды, яғни қыз ұзату тойына дайындалып жатқандар үшін бүгінгі хабар пайдалы болмақ. Біз бүгін қыз жасау туралы сөз қозғаймыз. Сондықтан бүгін бізге қонақта белгілі қолөнер шебері, хан қызы шоу-румның негізін қалаушы Ботабаева Ұлжан Сейілқызы бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Ұлжан Сейілқызы. Сәлеметсіздер. Көңіл күйіңіз жоқ қой, не болды? Бәрі дұрыс па? Көңіл күйім жақсы. Кішкене толқып отырсыз ау деймін. Сондай шығармын күн енді. Иә, енді міне. Сіздер сияқты күнде сүйіп қойған соң қанша қызық. Онда мүмкін. Үйреніп кетесіз кейін. Иә. Қызықты әңгімемізді енді бастасақ деп тұрмын. Мені қызықтыратыны, неліктен сіздердің шоу-румыңыз хан қызы деп аталады? Бұл енді хан қызы деп атау себебіміз, негізі бұл ат қоюда үлкен мән бар ғой. Иә. Әр қазақтың қызы хан қызындай болып ұзатылсын деп, осы хан қызын деген атты өзіміз таңдадық. Себебі бар қазақтың қызы бақытты болуға лайық. Және әр қазақтың қызы ол ханның қызы. Әр қазақтың қызы ханның қызы.
сондықтан да осы үлкен атында да себеп бар бұл. Осы атауды сіз қойдыңыз, е? Иә, ақылдаса келіп қойдық осыны. Отбасымызбен ақылдасып. Жаңағы өзімді жалғастырып келе жатқан жаңағы қызым Жанар. Мама, осы сіздің еңбегіңізді шығарайын. Осынша жылға дейін еңбек істедіңіз. Ол сізді ел танығанменен осыны біз кәсіпке айландырсақ қалай болады деген ой тастады. Басында сіз қарсы болған жоқсыз ба? Жоқ, қарсы болған жоқпын. Себебі мен қайта қуандым. Мен зейнетке шығып, осы жұмысымды табысты аяқтап, халқымның балаларын оқытып. Енді былайша айтқанда бейнеттен зейнетке көшкен сәтте бұл ұсыныс көңіліңізден шықты. Солай ғой? Тамаша. Енді шыны керек, мен енді азамат болғаннан кейін сөзіңізді бөле кетейін. Мен азамат болғаннан кейін кейде біздің қазақтың дүниетанымында ұлдарға қатысты және қыздарға қатысты дәстүрлер, салт-дәстүрлер болады. Сондықтан енді мүмкіндігімше бүгін мен енді қыздардың, көрермен қыздардың, көрермен ата-әжелердің ұсынысы деп түсініңіз. Қыз жасау туралы көрерменге пайдалы бір хабар дайындасақ деген біздің мақсатымыз бар болатын. Енді бізді қызықтыратын осы қыз жасауының өзіндік бір дәстүрі, рәсімі болады екен. Бұны көпшілік елемейтін сияқты қазіргі таңда. Қыз жасауы деген не өзі және ол қандай болу керек? Енді бұл сұрағыңызға жалпы қыз ұзатылғаннан кейін оның артынан анасы бес көрпе деп айтамыз негізі. Бес көрпеден басталады, бес көрпе, жеті көрпе, тоғыз көрпе деп міндетті апару. Себебі ол барған жерінде ананың парызы қызына жасау. Шамасы келсін келмесін, соны беру парыз. Сондықтан деген ол жаңағы ойылап, өрнектеп, қызылды жасылды қылып, көз тимесін, барған жерде қызым жайнап жарқырап жүрсін деп оның артынан жасау міндетті. Қалыңсыз қыз болса да, кәдесіз қыз болмайды деген осындайдан қалса керек. Енді мен байқап отырым, мен қолымда міне жастық, жай ғана жастық емес, ойулы жастық, және міне құрақ жастық бар екен. Бұның айырмашылығы неде, және бұның мағынасы не? Мағынасы, құрақ көрпенің мағынасы барған жерде балам құралсын деген. Малды болсын, жанды болсын, құралсын деген мағынаны құрақ көрпе жасайды. Ал ойыл деген ол біздің жаңағы халқымыздан келе жатқан, халқымыздың дәстүрлі төленері дейді. Кәсібім атабым бірап қол өнері деп. Қол өнерде бұл ойыл деген ешқашан қалмаған. Қошқармыз бұл тоқшықтың белгісі. Әр қазақ тоқ болсын деген мағынаны біз қошқармызды таңдап, жастықшаға, көрпеге, көрпешелерге саламыз. Қымбатты көрермен, осы жерде қызықты сұхбатымызды осы жерде үзе тұрайық. Дәл қазір бүгінгі тақырыпқа тікелей қатысты бейне материал дайындалған болатын. Содан соң сұхбатымызды жалғастырамыз. Қызын қонағындай қадір тұтқан қазақ халқы жат жұрттыққа жаралған қыз баланың барған жерінде абыройлы болғанын қалайды. Сол үшін арнайы қыз жасауын дайындаған. Жасау жас отауға тұрмыста ең қажетті деген бұйымдардан құралады. Жасауды 6 жасынан жинасаң асады, 7 жасынан жинасаң жетеді дегендей, әрбір ата-ана қызының дүние мүлкін бала кезінен жинай бастайды. Қазіргі уақытта қыз жасауына ең бірінші кезекте 9 не 11 төсеніш көрпеше, 4 жамылғы көрпе, 4 жастық, ыдыс аяқ салатын және киім-кешек салатын 2 сандық дайындау керек. Қыз жасауының негізгі бөлігі көрпеден құралатындықтан оның әр қайсының өзіндік орны бар. Мысалы, барған жерінде қызы балалы болсын деп 2 егіз көрпе, махаббаттары берік болсын деген ниетпен махаббат көрпесі. Қонақ көп келу үшін 2 қонақ көрпе қыздың артынан берілуі қажет. Қыз жасауы оның күн ертең төркінімнен келген деп мақтанып айтып жүретін мүлкі. Сондықтан анасының, әжесінің қолынан шыққан құрақ көрпелерді де жасауға қосқанды ұмытпаған жөн. 2 құш жастық, бөстек жастық, шынтақ жастық, төсек орнының қажетті заттарының бірі. Жасау қызға берілген қалың мал мөлшерінен кем болмайды.
Сол себепті қазіргі кезде үй жиһазы, техникалық заттар, қоржын, тұскиіз, текемет, перде, төсек жапқыш, қыз жасауы ретінде беріліп жүр. Мұнда міндетті түрде мына зат болсын деген талап жоқ. Ата-анасы жасауды мүмкіндігі жеткенше дайындауы керек. Дегенмен жас отбасы берілген дүние-мүліктің көптігінен емес, екі жастың махаббатының беріктігінен құралады. Қымбатты көрермен, арнамызға енді қосылсаңыз, ұйқыдан енді оянсаңыз, кәнеке асықпай жайғасып, теледидардың дауысын шығарыңыз. Эфирде күліп оян. Бүгін бізде қонақта Хан қызы шоу-румның негізін қалаушы, қолөнер шебері Ұлжан Сейілқызы бізде. Көңіл-күйіңіз бәрі жақсы болып қалған екен қазір. Жақсы, жақсы. Ал енді қайтадан кәсібіңізге келейік. Бүгінгі таңда өте сұранысқа ие өнімнің бірі осы Хан қызы шоу-румнан шыққан дүниелер деп көпшілік айтып жатады. Иә, енді бұның бағасына келетін болсақ, жалпы қанша осы шоу-румда қанша қызметкер бар, мына материалдарды қай жақтан әкелесіздер, сол туралы айтып бере аласыз ба? Біз енді осы кәсіпті ашқалы бер басында екі қыз жұмыс істеді, енді әзір 20-дай қызымыз бар. Демек үлкейді? Үлкейді. Және Қазақстанның ірі қалаларынан, Астанадан, Ақтаудан, Қарағандыдан, Шымкент қаласынан аштық. Хан қызы деген, әзір көп деген жерде Хан қызы жүріп жатыр. Ол біздің енді Хан қызымыздың ашқанына бір жыл болды. Енді бір жылдың ішінде біз талай жаңағы жетістікке жетіп жатырмыз. Қыздарымыз үйде бос отырған қыздарымыз іспен айналысып, құрақтың бір бұрышын болса да құрап әкеп тапсырып, тапсырыспен жұмыс жасап отырмыз. Ал енді материалдарды қайдан аласыз? Материалдарды біз деген жаңағы мынаны негізі Ташкенттен алғыздырдық, жақсы асыл маталарды. Өзіміздің Қазақстан өнімдерден де алып. Енді мені ойдан ойтады, мысалы, бір қыз тұрмысқа шығайын деп жатыр деп есептейік. Соның артынан аппаратын қыз жасауын дайындау үшін шамамен қанша қаражат керек осы қыз жасауға қатысты? Енді жаңа бес көрпесіне, екі жастық, бір махаббат көрпесі, жаңа төр көрпесіне сол 200-300 мың сондай көлемде кетеді. Негізі бағасы қол жетімді. Дұрыс-ақ, қол жетімді. Ал енді мына Хан қызы шоу-румның бұл көп жоспарларының бірі, әдеттегідей міне өнімдерді шығарумен қатар тағы да бір істерді қолға алатын көрінесіздер. Жоспарларыңызды? Біздің жоспарымыз енді болашақта ыдыс-аяғын, сосын деген жиһаздарын, соның бәрін бірге қосып, және жаңағы ұлттық киімдерді тіксеп деген мақсатымыз бар. Сізбен сұхбаттасқанның өзі адамды бір жасартатындай бір ерекше бір атмосфераңыз бар екен. Шын мәнісінде баға жетпес құнды кеңестеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Ең бастысы Хан қызына лайық осындай керемет өнімдерді көбірек көндіре беріңіздер. Бұл отандық өнім, біз қашанда қолдаймыз. Қымбатты көрермен, осымен біздің сұхбатымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған белгілі қолөнер шебері Ұлжан Сейілқызы. Біз жалғастырамыз. Thank you.
Бәрекелді қазақтың дәстүрлі өнерін насихаттап жүрген, қазақтың дарындылық ұздарына құралған Хазар этнотобы. Саламатсыздар ма? Жаласып, қош келдіңіздер әрине. Хазар тобының құрылғанына небәрі 2 жыл болыпты дейді. Енді ұзын құлақтан естуіміз бойынша осы топтың жетекшісі ретінде. Өзіңізден сұрасам деймін, неліктен топтың атын Хазар деп атадыңыздар? Мені қызықтырады. Жалпы топты атын табу кішкене сәл қиын болды. Басында біраз ойландым. Жалғасып кетпей қойса болмады ма? Біз басында ойлағанда енді топтың атын ойлаған кезде былай тілге жеңіл айтуға оңай, неге жаттауға оңай болса деп сондай оймен неше түрлі аттарды ойластырып көрдік. Әрбір ойластырып жатқан кезде Ринат Гайсин ағамыз топтың атын Хазар болсын деші, Хазар болсын деп. Хазар деген жалпы Каспий теңізінің көне атауы, басқаша атауы қазір түркі халықтарының кейбірінде Каспий теңізінің Хазар теңізі деп атады. Сол себептен Хазар болсын деп сол Ренат ағамыз қойған. Демек бұл өнер әлемінің Каспийі ғой, иә? Сол яғни көне ән күй мұраларын бүгінгі ұрпаққа жеткізуші теңізсіздер. Керемет, керемет. Солай деп есептеймін. Енді Жалғасбек, осы Хазар тобының жетекшісі өзіңіз. Енді сіздің есіміңізді қалың Бұқара, өнерсүйер қауым, әсіресе дәстүрлі өнерді жақсы көретін жандар Magic of Nomads тобының мүшесі ретінде жақсы таниды. Енді мені қызықтыратыны, ол топтан кеттіңіз бе? Әлде екі топты қатар алып жүрсіз бе? Екі топты қатар алып жүрмін. Бұл сіздің авторлық жобаңыз? Бұл авторлық жобамыз, өзіміздің. Жалпы осы топтың құрамындағы кім бар, барлығы бір ауыздан атсалысып, бір дүние жасауға тырысып отқан жайымыз бар. Екіге менің басын ұстаған суға батып кетеді дейді, немесе Хазарға батып кетеді дейді, олай қорықпайсыз ба? Жоқ, бізде ондай жоқ. Енді барлығы бір қазақтың өнерін насихаттау ғой. Соның ортасында жүргеннен кейін бұл жасап жатқан дүниелеріміз ешқандай да артық емес деп есептеймін. Мен алдымда міне қазақтың көне аспаптары тұр. Енді кейбір біз жалпы қобыз ретінде таныса, оның қобыздың ішіндегі қай түр екенін ажырата білмейміз. Мүмкіндік болса, мүшелерін және аспаптарын қосымша таныстырып өтсек, нұрсыздандыру болар еді. Азардікі жаңа негізгі оқитын аспабы прима қобыз. Прима қобыз түрде оқып жатқаны. Міне, консерваторияда жалпы Күләш Байсейітов атындағы дарынды балаларға арналған мектепті бітірген өзі. Прима қобыз аспабы бойынша. Соны ары қарай жалғастырып, қазір консерваторияда прима қобыз аспабын меңгеріп жатырмын. 4-ші курста оқисыз. Қобыздың қанша түрін тартасыз? Енді қобыз деп атағанда прима қобыз, және де біздің Күләш Байсейітов атындағы дарынды балаларға арналған мектепті тамамдадық. Ол кезде біз екі мамандық бойынша бітірдік. Ең басты мамандығымыз бұл прима қобыз. Кейбір кезде жез қобыз деп айтады бұны. Ал көнеден келе жатқан енді бұл енді былай айтқанда Қорқыт атамыздан келе жатқан енді қобыздың ең нағыз осы былай айтқанда. Қобыздың атасы немесе апасы десек болады. Жоқ. Қыл қобыз. Қыл қобыз. Үн көрейік, өйткені біздің түсінігімізде әрине. Прима қобыздың көрсетсеңіз. Прима қобыздың көрсетсеңіз, иә? Үнін. Қандай болады екен? Шіркін, па шіркін, нағыз қазақ қыздарының күлкісі сияқты сыңғырлап тұр екен қобызымызда. Одан кейінгі топ мүшесі? Одан кейінгі топ мүшесі Жандос. Жалпы ұрмал аспаптарды, тобымызда ұрмал аспаптарды. Кезінде ол кісі боксшы болған, ұрмал аспап болсын. Негізі мамандығы домбырашы ол кісі. Домбыра аспабын консерваторияда 4-ші курсты тамамдайын деп отыр бұйыртса. Жаңағы қосымша алып жүрген аспаптары ғой, ұрмал аспаптар дегенде. Бұл жалпы сол жағында тұрған дабыл аспабы. Дабыл аспабы. Кезінде мен ойымша соғыста дабыл ретінде қолданған. Рух көтеруге жалпы соғыс бастарында әскердің бір қадаммен алға басуына көмектесетін негізгі дабыл аспабы. Сосын жаңағы қыл қайынды түрлері бар деп атсыз ғой. Қыл қобыздан да көнерек деді, нар қобыз аспабы бар деді. Кезінде қыпшақтар соғыс қатынады. Ең үлкен қобыз, нар қобыз. Сол нар қобызбен сонымен бірге неғылған деді. Дабылдың үнін естейік, дәл қазір дабыл. Қымбатты көрермен, күліп оян бағдарламасы басталды. Бағдарламамыз аяқталды. Керемет екен, дос, керемет келеді екен. Одан кейін перкуссия ма? Одан бөлек жаңағы мынау шетел аспабы, жалпы кахон деп аталады. Кахон деп аталады. Өзің музыкант екен, көрсетіп қалған шерде.
осындай шағын ансамбльдерге жаңағы ормалы аспаптың орнын ауыстыратын осындай шағын аспап. Үні қандай болады екен? Бұл әрі өзі отырғыш, әрі аспап сияқты ол менің түсінгенім, е? Мхм, кәнекей. Ол үстіне отырады екен. Тамаша, тамаша. Сіздер топ емес, сіздер оркестр дейтін аталу керек сіздерге. Бір-екі қол жетпейді. Қызықты сұхбатымызды осы жерден үзе тұрайық. Жарнамадан соң жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, бізбен бірге болыңыз. Алматы арнасында Күліп оян бағдарламасы жұмысын әрі қарай жалғастырады. Бізбен уақыт көңілді. Одан кейін бізде міне қазақтың міне ең сырлы да сырбаз аспаптарының бірі жетігенде отырған аруды таныстырып өтсеңіз. Жетігенде отырған біздің Тоғжан қарындасымыз. Негізгі мамандығы қылғобызшы болсы. Жүргенов атындағы академияда оқиды. Жетіген аспабын қосымша меңгеріп жүргені 5-6 жылдан асып қалды. Нәтижесі? Нәтижесі біздің тобымызда негізгі жетігенше. Тамаша. Өзі қоса біз жалпы тобымызды тек қана өзінің аспапта ғана орындаушылық жағынан тежеп қана қоймай, кім қай жағынан дамытқысы келеді, сол жағына қарай ұмтылуға тырысамыз. Мысалы, арасында шығарманың арасында вокалист қосып, дауыс қосып, әуенін қосады. Арасында дауыспен екінші дауыс ұстап, жаңа аспапқа көмек ретінде тағы не қалады. Мультиинструменталист. Әр қайсысы бір екі аспаптан меңгеретінде сондай дәрежеге. Негізі қылғобызшы шығарманың ішінде бір біздің басқа шығармамыз бар, соның ішінде қылғобыз ойнап отырып, уақыты келген кезде ауыстырып, жетігенде ойнап ары қарай жалғастырып кете береді. Мұндай шағын ансамбльдің мен ойлаймын негізгі талаптарының бірі сол деп. Өйткені топтың шығармашылық жағынан, шығармаларды өңдеу жағынан жан жақты өңдей алуына бірден бір себепкер сол. Және басқа топтан ерекшелігі де осында деп есептеймін. Жетігеннің үнін естісек. Тамаша, тамаша. Ғажап, енді жалғастың өзі қарапайым емес, бір өзі бір ансамбль біздің білуіміз бойынша. Өзіңізді кем дегенде бір 7-8 аспапты, көне аспапты меңгергенсіз. Солай ғой? Домбырашы болған адам, мен есептеймін, басқа аспаптарға да бейімі көбірек болады. Мен ешқайсысын төмелетпеймін, бірақ... Ешкімді де жоғарлатпайсыз. Иә, ешкімді де жоғарлатпаймын, бірақ домбырашы болсын, қайғысы болсын, басқа аспаптарды меңгеруіне, мысалы, домбырашы адам гитара ойнауына қатты кедергі емес, өйткені қол қойылымы сәл-сәл ұқсастығы келеді, техникасы келеді. Сол себептен домбырашы жетігенде де меңгерсе де, басқа ормалы аспаптарды меңгерсе де, ол артық. Кез келген адамның өзіне байланысты, бірақ енді. Ал енді қыздарды да сұхбатқа тартып отырайын, жетекші қарсы болмаса. Қарсы емес пе? Енді қыздар, сіздердің топқа келгендеріңізге міне 2 жылдың жүзі болды. Жалғасбек өзі қандай ұстаз, қатал ма? Мен келгеніме аз уақыт болды, жарты жылға. Алтай? Алтай, иә. Жалғасбек аға өте керемет ұстаз, өте керемет алдыға тарта білетін, жаңағы алдыға мақсат қойдыра білетін өте керемет адам. Топқа мені алғанда сол кісі, үлкен рахметімді білдіремін. Ұнайды ғой қазір тобы? Өте ұнайды, иә. Басқа топқа шақырса барар ма едіңіз? Жоқ, барамыз. Иә? Тамаша. Ал енді сіздер аз уақыт болса да көптеген елді аралап өттіңіздер. Сол кезде қазақ өнерін қалай қарсы алды? Бір-бір ауыздан пікірлеріңізді білдіре кетсеңіздер. Бізді қазақтар жалпы қазір тобын қалай қарсы алды? Катар еліне барған кезде аяқ асты, поездка түсті. Ажар қызымыздың несі болмай қалды, паспорты. Үлгермей, ол ажар бара алмай қалды.
Мен өзіміз бір аптаның ішінде тез-тез дайындалып бардық. Әрине, негізі шетелде Қазақстаннан қарағанда жақсы қабылдайды. Ол жақта әр аспаптың үніне олар кәдімгі үңіреніп қарайды. Экзотика. Иә, қарайды солай, таңғалып. Олар қайындай күй ойнасын, не ойнасын, олардың бізге ол қатты керек та, музыкант адамдарға ол өте қажет. Тыңдарман қандай болса, шабыттандырады өте. Ең алғашқы сол іссапарымыз Доха болды, жаңа Катар мемлекетіндегі. Өте қызықты өтті, ең бірінші алғашқы біздің неміз болған. Одан кейін Қытайға бардыңыз? Одан кейін Қытайға бардық, Кипрге бардық. Кипрге барып қайттыңыздар? Түркия. Сіз болған сияқтысыз ғой. Айтыңыз, айтыңыз, айтыңыз. Өз мемлекетіне келді, барады мемлекетке барды. Әсер қандай болды? Өте керемет. Осы Хазар тобының арқасында шынымен де ең алғашқы шетелге шыққан жолым болатын. Ол енді халық Түркия жалпы мемлекет өзі қошеметтеп тура қарсы алған, енді өзімізге қатты ұнады. Әлі де тағы да шақырса қуанышпен тура баратындай болып қайттық. Енді ол үлкен бізге мынау Қазақстаннан шығып тұрғаннан кейін ол үлкен бізге былай айтқанда жауапкершілік. Қазақ өнерін, дәстүрлерін өзіміз жастар болғаннан кейін ары қарай насихаттап, жоғалтпай осы өнерді ары қарай дамыту енді біздің қолымызда деп сенемін. Бұл жалпы не дегенмен жақсы өте болды. Тамаша, тілектес бізге. Шын мәнісінде аз уақыт ішінде біз Хазар тобының болашағы бүгін ертеңін тарихын түгел қамту мүмкін емес. Сондықтан біздің көрермен үшін ең басы экзотикалық қазақ ән күйлерін естіп, сіздердің рухани әңгімелеріңізден сусындаса, демек бүгінгі біздің мақсатымызда орындалған деп есептеймін. Сондықтан Жалғасбек мырза, бізге өміршең ұлы жобаңыз Хазар тобын алып келгеніңіз үшін және осы топтың ерекшелігімен таныстырғаныңыз үшін осы жоба ұжымынан алғыс білдіремін. Тек шығармашылық табыс тілеймін, талаптарыңызға нұр жаусын, келер күн тек сіздерге тек жақсылық әкелсін, қазақ өнері әлемнің назарында болсын. Қымбатты көрермен, бүгін бізде қонақта болған қазақтың дарынды ұл қыздарынан құралған Хазар этнотобы. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз, әлі дәл қазір тілші дайындаған қызықты бейнематериал. Сіз бол, біз бол, бірге көрейік. Forbes журналы жыл сайын ең табысты сәнбикелер тізімін жариялайды. Ендеше назарларыңызға өткен 2017 жылдың ең табысы көп сәнбикелер тізімін ұсынамыз. Рейтингтің көшін 22 жастағы Америка моделі Кендалл Дженнер бастап тұр. Сәнбикенің жылдық табысы 22 миллион ақш долларын құраған. Табыстың көп бөлігі жарнамадан түседі. Ол өзінің 85 миллион оқырманы бар. Instagram парақшасына жарнамалық посттар жазып қыруар қаражат табады. Daily Front Row журналы өткен жылдың қыркүйек айында Кендалды алдағы 10 жылдықтың сәнді иконасы деп атаған. Тізімде екінші болып 37 жастағы бразилиялық модель Жизель Бундкен жайғасқан. Жизель бір жылда 17,5 миллион ақш долларын тапқан. Бундкен бұған дейін 15 жыл қатарынан Forbes журналының тізімінде бірінші болып келген. Сәнбикенің екінші орынға түсіп қалуы қалыпты жағдай. Өйткені Жизель 2015 жылы подиумдағы мәнсәбін тағамдаған болатын. Бүгінде модельдің жалғыз табыс көзі жарнама. 13,5 миллион ақш доллары табысымен америкалық модель Крисси Тейган үшінші орынға жайғасқан. 31 жастағы модель екінші рет ана атанды. Forbes-тың тізіміне бірінші рет ілігіп бірден үштікке енген. Төртінші орын Адриана Лимаға бұйырды. Сәнбикенің 2017 жылғы табысы 10,5 миллион ақш долларын құраған. Ал Forbes журналы ұсынған мәлімет бойынша 5-ші орын Джиджи Хадидке тиесілі. Модельдің жылдық табысы 9,5 миллион ақш доллары. Қазақтан шыққан өнертапқыш таңғы жайып жаңалық ашты. Сізді қызықтырса, көп созбай студияға шақырайық. Ендеше қарсы алыңыздар Алматы мемлекеттік энергетика және электронды технологиялар колледжінің 4-ші курс студенті Құрмет Уатай және журналист Бақыт Жақаш. Қайырлы таң, Мейрамбек. Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Мені Ақжолтай хабарды халықтан түйіншілеп, сүйіншісін сұрап айтып қойдым. Енді Құрмет өзі 4-ші курстың студенті дегенмен осы колледж қабырғасында жүріп ақ түрлі жақында ғана аяқталған экспоға да қатысып келген өнертапқыш десек болады. Сондықтан алдымызда тұрған макет өте құнды. Және осы макет туралы өзің айта өтсең, бұл биоэлектростанциясының макеті. Жалпы биоэлектростанциясының ерекшелігі неде? Ол не үшін керек және бұл макет жасауға не себеп болды? Саламатсыздар. Бұл биоэлектростанция, себебін айта кететін болсақ, осы экспо төңірегінде Қазақстанның барлығы жаңа жасыл энергетика, жанармалы энергетика деп көп айтылды. Сол себептен мен де бір ойланып,
биоэлектр станцияның жұмыс принципін зерттеп, оны Қазақстанда қалай қолдансақ болады, Қазақстанда қолданғанның оның не артықшылығы болады, және де басты мақсат бағасын қалай азандатсақ болады деген сұрақтар туындатты. Кейін осы арқылы кураторымыз екеуміз, куратор Қалия Бауыржанова кісі екеуміз осы макетті жасап, кейін оның жобасын жасадық, және де тағы да басқа да кісілермен сұхбаттаса отырып, олардың ой пікірлерін біле отырып осындай жұмыс жасап шығардық. Жұмыс принципі туралы айтып өтсеңіз. Жұмыс принципі ол қарапайым негізінен биоотходтар дейді ғой, биоқалдықтарды біз арнайы шіріту арқылы, бактериялармен шіріту арқылы одан арнайы метан газын аламыз. Метан газын жағу арқылы біз жылуды аламыз, газ аламыз, метан газын өзін газ ретінде қолданып, кейін осындай қыстық суық күндері үйлерді, ғимараттарды жылытуға қолданамыз. Енді қазір макет түрінде ғой. Әлем елдерінде дәл осындай биоэлектр станцияларын практика жүзінде немесе жалпы бар ма осындай биоэлектр станциялар? Биоэлектр станциялар бар. Негізінен биоэлектр станцияны қолдану бойынша негізгі басты орындарды Қытай және Германия мемлекеттері бөліп отыр. Биоэлектр станциялар салу өте қымбат болып келеді. Себебі онда қымбат материалдар және де оларды қадағалау, оның жұмысын атқаруының өзі қымбатқа түседі. Біз осы бағасын түсіру үшін жұмыс істедік. Ол негізінен материалдарды арзандату арқылы болды, және де бізге арзан болады. Себебі біздің ауыл шаруашылығы дамыған, иә. Сондықтан осы, мысалы қазіргі кезде қарасақ, Қазақстан территориясы үлкен, электр энергиясын тасымалдау өте қиын. Және де оны қысты күндері немесе жаңағы ремонттарын жасау өте қиынға түседі, арақашық тасымалдау қиын болады. Ал бізде ауыл өнеркәсібі дамығаннан бойын алшақ ауылдар бар, елді мекендерден алыс орналасқан. Сондай жерлерге орнату арқылы біз мысалы кішігірім ауыл болса, ол өзін толықтай жаңағы электр энергиясымен қамтамасыз ете алады. Демек әр облысты осы биоэлектр станциясымен қамтамасыз етуге болады. Жоқ, ол жаңа климаттық жағдайды немесе температуралық жағдайларды олар қатты әсер етпейді. Себебі бұл электростанция кез келген уақытта, өйткені арнайы өзінің реактор дейді ғой, мынау реактордың ішіндегі температура ешқашан өзгермейді, іші қатты ыстық болады, және де оған сыртқы климаттық әсерлер қатты әсер етпейді. Сондықтан арнайы орнататын жерді ол қатты есептеп, оған қатты мән бөлмей ақ қоюға да болады. Бұл жобаның схемасын, жұмыс істеу принципін айтып бересіз бе? Жұмыс істеу принципі оңай. Қалай аталады? Мынау арнайы реактор. Реактордың ішіне жаңағы біздің био қалдықтар кіреді. Ол био қалдықтар арнайы ішіндегі бактериялар арқылы шірілтіледі. Одан көтерілген газ арнайы екінші реакторға барады. Бұл жерде газ жиналады. Газ жиналады. Метан. Метан жиналады, метан газы. Ол арнайы жаңағы басқару пункті арқылы өткен кезде басқару пункті арқылы жан жаққа таратылады. Болды осы ғана принцип. Және де бұл тарату кезінде жаңағы газ түрінде бөлек, жылу түрінде бөлек таратсақ болады. Және де бұл басқару пунктіне генератор орнату арқылы газды жағып, бірден қасында подстанция орнатып, подстанция арқылы бірден жаңағы электр энергиясын алсақ та болады. Қызықты сұхбатымызды осы жерден үзе тұрайық. Тілші дайындаған қызықты бейнематериалды бірге көрейік. Әлемдегі үздік оқу орындарын тілге тиек еткенде 375 жыл тарихы бар танымал америкалық Гарвард университеті туралы айтпауға болмайды. Университетке алғаш ақшалай көмек көрсеткендердің бірі Джон Гарвард болғандықтан оқу орны осы кісінің атымен аталады. Гарвард университетінде Мексика, Чили, Коста-Рика, Колумбия, Тайвань, Перу секілді мемлекеттердің президенттері білім алған. Сонымен қатар Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун, ақш-тың экс-президенті Барак Обама да осы университеттің түлегі. Ежелгі және танымал университеттердің қатарында Кембридж де бар. 1669-1702 жылдары Ньютон Кембридж университетінің профессоры болды. Ал 1837 жылы Кембридж университетінде Дарвин магистр атағын алды. Аталған оқу орнынан 15 ағылшын премьер-министрі, әлем елдерінің 23 көшбасшысы, Үндістанның 3 премьер-министрі, Дания патшайымы 2-ші Маргарета оқып шықты. Кембриджде білім алғандардың ғылыми жаңалықтары 60 Нобель сыйлығына ие болған.
Келесі кезекте Оксфорд университеті. Мұнда факультеттерден бөлек 38 колледж бар. Оқу жүйесінің негізгі бағыттары гуманитарлық, математикалық, физикалық, әлеуметтік, ғылым, медицина, өмір туралы ғылым және қоршаған орта. Оксфордта Ұлыбританияның 6 премьер-министрі оққан. Солардың қатарында Маргарет Тэтчер мен Тони Блэр бар. Стэнфорд университеті Ақыштың Калифорния штатында орналасқан. Іргетасын 1891 жылы Калифорния губернаторы және темір жол бастығы Леланд Стэнфорд қалаған. Бұл да дүние жүзіндегі ең мықты оқу орындарының бірі. Forbes журналында Ақыштағы үздік университеттердің рейтингінде 5-ші орын алған. Университет жыл сайын 6700-ге жуық студенттер мен 8000 аспиранттарды қабылдайды. Осы университетте білім алған танымал тұлғалардың бірі Ақыштың 35-ші президенті Джон Кеннеди. Арнамызға енді қосылған көрермен тағы да қайырлы таң. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгін Бақыт пен Мейрамбекке қонаққа келген өнертапқышпен таныстырып өтейін. Құрмет Уатай. Не бір төртінші курс студентінің айтқан әңгімесі шын мәнісінде кәсіби тұрғыда шұғылданған ғалымдардың жаңалығынан кемде кем. Енді мұндай макетті дайындап шығу үшін әрине жан-жақты зерттеу қажет. Осындай бір биоэлектр станциясының қуаттылығы қандай болады? Қанша қуаттылықпен жасалған? Қуаттылығы дегенде электростанцияның өзінің көлеміне байланысты. Біз биоэлектростанцияны орнату барысында онда қанша тұрғын үй бар, қанша жаңағы газ керек, қанша электр энергиясы керек, сол жағынан тұтынаның мөлшеріне арнайы есептер жүргізіледі. Сол арқылы биоэлектростанцияның беретін қуаттылығы бәрі есептеледі. Негізінен берілетін қуаттылығы дегенде оның кереметте бір шектеу жоқ, арнайы бір ауылдық аймақты немесе түгелдей бір қаланы қамтамасыз ететіндей электростанциялар, биоэлектростанциялар бар. Енді құрмет, жаңағы біздің Бақыт әріптесім айтып өтті. Экспо халықаралық көрмесінде, яғни болашақтың энергиясында сіз барып қатысып келдіңіз. Осы жобаны ұсындыңыз. Енді сол жерде болған оқиғаны өз аузыңыздан естісек деп тұрмыз. Әсер қандай болды және басқа ғалымдар, мамандар қалай қабылдады? Экспо көрмесіне арнайы шақырту алған болатын. Сол арқылы тағы да бір бұл негізі кішігірім макет, бұдан да үлкен макет бар. Ол макеттер бұл принципте жұмыс істейтін биоэлектростанциялардың макеттері өте көп болды. Бұл осы жоба бойынша жұмыс істеген ғалымдардан әртүрлі студенттер де әр мемлекеттерден көп болды. Маған ең пайдалы болғаны, ең өзіме жақсы әсер қалдырғаны ол жаңағы басқа біреулердің жасаған тәжірибесін көріп, басқа біреулердің істеген жаңалықтарын көріп, өзіме жаңағыдай болашақта соған қарата ұмтылатын жаңағы өзіме цель, мақсат қойдым десем болады. Ұсыныстар болды ма? Ұсыныстар болды. Ұсыныстар өте көп. Себебі бұл жоба әлі дұрыс аяқталмаған, жобаны әлі аяқтау керек. Әлі енгізетін дүниелері өте көп десем де болады. Бір биоэлектр станциясының салу құны қанша қаражат шығын болады және ол қай жағынан тиімді ақтайды ма өзін? Өз-өзін ақтайды. Мысалы, қазіргі орнатып жатқан әлемде ең көп таралған германиялық фирмалардың орнататын биоэлектр станцияларының шағым шамамен 23 миллион евроға дейін жетеді. Ол үлкен биоэлектр станциялар. Олар өз-өзін 30 жылда толығымен ақтайды. 30 жылдан толығымен ақтағаннан кейін одан арқылы жұмысты таза пайдаға жұмыс істейді. Әзірге Қазақстанда бұл жоба жүзеге аспаған? Қазақстанда әлі жүзеге аспаған. Қазақстанда орнатылғандар бар, ол тек қана жеке адамдар өздерінің үйлеріне орнатылған шағын био қондырғылар дейді. Ол биоэлектр станция емес, био қондырғылар орнатылған. Ол тек қана бір үйдің жылуына, бір үйдің электр энергиясын беруіне жұмыс істейтіндер ғана. Ал биоэлектр станция әлі Қазақстанда орнатылмаған, бірақ жобада бар. Ол Ақтау қаласында, есіме түсім, Ақтау қаласында жақында орнатылады. Кәсіби маман ретінде бізге талдап түсіндіріп берген сияқты, десек те біздің бағдарлама көлемінде бұл биоэлектростанциясының маңызы мен ерекшелігін қыр-сырын түгел қамтуы мүмкін емес. Сондықтан біздің көріп отырған көрермен кім білген араларында қайырымды жандар да болуы мүмкін. Осы жоба жүзеге асып, сол жобаның негізін салушы ретінде тарихта қалуыңа шын жүректен тілектеспін. Енді мамандығыңыз осы энергетика тікелей қатысты болғандықтан болашақта осы жобаны аяқтайды деген сенімдемін. Әйтеуір науқандық шаруа емес қой бұл? Жоқ. Тамаша тілектеспін, тек ұзағына сүйіндірсін. Қымбатты көрермен, бүгін бізде қонақта болған жас өнертапқыш Құрмет Уатай болатын. Біз жалғастырамыз. Өмір деген тынымсыз бір тіршілік. Уақыт жетпей, жатасың тек түн шығып. Күйбең менен күн өтеді елеусіз. Ай батады, алмасады күн шығып.
Қымбатты көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Көріскенше, күн жақсы. Ағарған самай шашыңнан алдында ана бас ұрдым. Бөпеңнің тербеп бесігін әкемнің даңқын асырдым. Елеусіз емес еш үлгім, кем қылмай елден өсірдім. Жақсымыз болса жар салып, қатеміз болса кешірді. Қашанда балам, қарыздар саған, жер бетіндегі ең сұлу адам, ол менің анам. Отам деп әргез үн қатқан, көтерген жүгі мың батпан. Алтыннан биік қадыры өсерген мені құндақтан. Көздерін ашқан бұлақтың сәулесі сөнбес шырақтың. Қалып ана жүре бер, есігі сенсің шумақты. Қашанда балан, қарыздар саған, жер бетіндегі ең сұлу адам, ол менің анам. Қашанда балан, қарыздар саған, ең сол.